Саламатсыздар, құрметті көрермендер. 73 есеп, 5-ші сынып, математика Тамара баспасы. Есептеңдер делінген. Осы есептеулерді оңай әдістермен шығарып көрейік. Мұнда қосылғыштардың орналасқанда қосындының мәні өзгермейді, орналастырылды және термдік қасиеттерін пайдаланып есептесек болады. 287 мен 13-ті бірінші қосып алған ыңғайлы. 287-ге 13-ті қоссақ осыған шыққан нәтижеге кейін 63-ті қоссақ болады. Мұнда ауызша қоссақ болады, 87-ге 13-ті қоссақ 100, оған 200-ді қоссақ 300 болады. Демек мына қосынды 300. 300'ге 63 қоссақ 363 болады. Келесі екіншісі 946 қосу 72 азайту 46. 946-ға бірінші 72 қосылып тұр, кейін азайтылып тұр. Бірінші 946-тан 46-ны азайтып, кейін 72-ні қосқан оңайлау. 946-ны бірінші 46-ны азайтып осыған шыққан нәтижеге 72-ні қосқан оңайлау болады есептеуге. 946-тан 46-ны азайтсақ 900 қалады. Оған 72-ні қоссақ 972 болады. Мысалға төртіншісі 61-ді 20-ға кейін 5-ке көбейтеміз. Бірінші 61 мен 20-ны емес, 20 мен 5-ті көбейтіп алсақ, оған шыққан нәтижені 61-ді көбейтсек оңай болады. 20-ны 5-ке көбейтеміз. Көбейтудің орналастырылу және термдік қасиеттерін пайдаланып, одан кейін 61-ге көбейтсек болады. 20-ны 5-ке көбейтсек 100 болады. Оны 61-ге көбейтсек, 61-ге 2 0 тіркейміз. Сол кезде 6100 болады. Тағы мысалға 6-сы 68 көбейту 5 минус 42 көбейту 5. Көбейтудің үлестірілімдік қасиетін пайдалансақ 5-ті жақшаның сыртына шығарып жіберсек болады. 5-ті жақшаның сыртына шығарып жіберсек 68-ден 42-ні азайтсақ шыққан нәтижені кейін 5-ке көбейтсек оңай болады. 68-ден 42-ні азайтсақ бізде 26 болады. 26-ны 5-ке көбейтсек ойша көбейтсек 20-ға көбейтеміз, 100 және 6-ға көбейтеміз. 30, 100-ге 30, 30 болсам 130 болады. Мұнда 2-еуі де 68-де 42-де бірдей санға көбейтіліп тұр 5-ке. Сондықтан біз оны жақшаның сыртына шығарып 68-ден 42-ні азайтып көбейтсек болады. Мұнда қосынды болғанда да біз 68-ге 42-ні қосып кейін 5-ке көбейтсек болатын еді. Осындай көбейтудің үлестірілімдік термдік қасиеттерін пайдаланып, қосудың үлестірілімдік термдік қасиеттерін пайдаланып оңай есептесек болады. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.